Аты жөніңізді айтсаңыз. Кевин МакКаллистер. Кевин МакКаллистер? Алмас Кішкенбаев деген сияқты ма? Номер дайын ба? Қандай номер сізге? Теле2, Билайн, Актива? Әзіл қой екенсіз? Жоқ, қателесесіз. Әзіл қошқар дегенсіз. Мә? Номер қай жақ? Жүріңіз, көрсеңіз, екінші этажға қарай жүріңіз. Аты жөніңізді айтсаңыз. Кевин МакКаллистер. Кевин МакКаллистер? Алмас Кішкенбаев деген сияқты ма? Номер дайын ба? Қандай номер сізге? Теле2, Билайн, Актива? Әзіл қой екенсіз? Жоқ, қателесесіз. Әзіл қошқар дегенсіз. Мә? Номер қай жақ? Жүріңіз, көрсеңіз, екінші этажға қарай жүріңіз. Саламатсыз ба? Не айта беріңіз. Жаңа әкем хабарласып еді сізге номер жайында. Аты жөніңізді айтсаңыз. Кевин МакКаллистер. Кевин МакКаллистер? Алмас Кішкенбаев деген сияқты ма? Номер дайын ба? Қандай номер сізге? Теле2, Билайн, Актива? Әзіл қой екенсіз? Жоқ, қателесесіз. Әзіл қошқар дегенсіз. Мә? Номер қай жақ? Жүріңіз, көрсеңіз, екінші этажға қарай жүріңіз. Аты жөніңізді айтсаңыз. Кевин МакКаллистер. Кевин МакКаллистер? Алмас Кішкенбаев деген сияқты ма? Номер дайын ба? Қандай номер сізге? Теле2, Билайн, Актива? Әзіл қой екенсіз? Жоқ, қателесесіз. Әзіл қошқар дегенсіз. Мә? Номер қай жақ? Жүріңіз, көрсеңіз, екінші этажға қарай жүріңіз.